Декабрь 2025 жыл мына қораға келсе мынадай сұмдық жағдай болып жатыр. Мына қойларымды ит талап кеткен. Мына үшеуін кәдімгі. Біреуі мына қызыл қойды мына жерлерін жүнін жұлып, мына жерін қанатқан болды, басқа ештеңе істемеген. Жаны қиналып өлген. Одан кейін міне. Мыналарды біреуін жарып кеткен, біреуін кәдімгі жанталасып қиналған. Мына ешкімді совсем қатты қинаған екен міне. Мойын қайырып тастаған совсем. Мына малдарыңызға сақ болыңыздар, мынау енді иттен келген бәле болып тұр ғой. Оның басқа ештеңе келмейді, шаруақ бәрі жабық тұр, бәрі кетеніп тұр. Бұл не болса да осы яғынан түсті деп тоқшылап отырмын. Ал енді мынаны акимат сіздер маған шара қолданыңыздар, бүйтіп малымызды қыра беретін болса, енді біздер сонда не істейміз енді? Құттай малымыз уақ жанды. Мына қызыл қой жаны қиналғаннан мынаны сындырып былай қарай қашқан, бірақ сонда да енді мына жігіттер қойлар өліп болған, талап кеткен бір нәрсе. Не екен белгісіз. Не болуы мүмкін екен мына. Тек істеген мынандай тіс па, тырнап кеткен ба, бір нәрселер бар. Басқа ештеңе істемеген. Не деп ойлайсыңдар? Жарым таңдырды. Кететті. Біреу кетті. Екеу кетті. Үшеу кетті. В общем, төрт ет қой.